Қарағанды облысы өнеркәсіптегі цифрлы жобаларды жүзеге асыруда көшбасшы атанды. Жергілікті әкімдіктің мәліметтері бойынша аймақ экономикасының басым бөлігі өнеркәсіпке негізделген. Сондай-ақ кәсіпорындардың басым бөлігі экспортқа бағдарланған. Осыны ескере отырып, облыс өндіріс көлемін арттыруға және шығарылатын өнімнің сапасын жақсартуға мүдделі. Нарықтың қатаң бәсекелестік жағдайында біз өндірісті тұрақты жаңғыртып және технологиялық процестерді жаңарту керектігін жақсы түсінеміз. Өнеркәсіпке цифрландырды енгізу үшін облыста қымбат инновацияларды қаржылық қамтамасыз етуге қабілетті 10 ірі компания іріктелді. Алдын ала тиісті талдау жүргізілді. Оның барысында аймақ өндірісінің индустрия 4.0-ге дайындық деңгейі анықталды. Бұл әлі де қол еңбегі қолданылатын жартылай автоматтандырылған өндіріс. Бүгінгі күні өнеркәсіпті цифрландыру кәсіпорынды жаңғыртуға деген ықылас қана емес, бұл уақыт талабы. Сондай-ақ өндіріс көлемін арттырумен қатар жұмысшылардың қауіпсіздігі сияқты маңызды кезеңде де басты назарда болады. Егер шахтада апат болып, жұмысшылар көмір немесе топырақ астында қалса, біз 50 метр тереңдікке дейін олардың қай жерде жатқанын анықтай аламыз. Қазір өзгерістерге дайын 10 кәсіпорында барлығы 33 цифрлық жобаны іске асыру жоспарланып отыр. Ақшамен есептегенде бұл 160 миллиард теңге. Салынған қаражат өңір экономикасына және жалпы елдің өнеркәсіптік келбетіне тиімді әсер етеді деп күтілуде. Цифрландырудан кейін қарағандылық шахтерлердің жұмысы қалай өзгерді? Майонез бен май өндірушілер үшін инновацияның маңызы неде? Жаңғырту курсына мемлекет қанша қаржы жұмсайды? Бұл туралы өнеркәсіп бағдарламасында жан-жақты айтып береміз. Қарағанды облысы үшін өнеркәсіпті цифрландыру бос сөз емес. Мұнда 10 өндірісте 33 инновациялық жобаны енгізу жоспарланып отыр. Олар сандық фермаларға, көмір шахталарына, маргарин шығаратын зауыттарға және басқа да нысандарға арналған. Инновацияға 160 миллиард теңге қарастырылған. Бұған дейін біздің орталық өнеркәсіп кәсіпорындарының индустрия 4.0 элементтерін енгізуге дайындығын бағалау бойынша жұмыстар жүргізді. Сонымен өңдеу кәсіпорындарының шамамен 80% және тау-кен секторының 56% индустрия 4.0 деңгейінде тұр. Басқаша айтқанда, өңірдегі кәсіпорындардың белгілі бір бөлігі жартылай автоматтандырылған өндірісті жұмыс істейді. Мұндай нысандарда әлі де қол еңбегі маңызды рөл атқарады. Сонымен қатар сандық жобаларды қолға алған нысандар да бар. Мысалы, инновациялар тау-кен металлургия кешенінде белсенді қолданылады. Онда қызметкерлердің қауіпсіздігіне басты назар аударылады. Бірнеше жоба енгізілді. Қазақстан шахтасында бұл жүйе апаттық жағдайлардағы жұмыс кезінде қызметкерлерді және шахталардағы жұмыстардың барысына бейне бақылау жүргізу үшін орнатылған. Шахтаның әрбір қызметкерімен радио байланыс орнатылған. Тау-кен диспетчері жұмысшылардың шахтаның қай жерде жүргенін бақылап отырады. Заманауи технологиялардың арқасында шахтердің қай жерде жүргені ғана емес, не істеп жатқанын да бақылауға мүмкіндік бар. Мысалы, егер қызметкер қозғалыссыз болса, жүйе белгі береді. Диспетчер төтенше жағдай кезінде жұмысшы топырақ астында қалып қойса да, оның нақты қай жерде екенін біле алады. Жұмысшылардың жатқан жерін 50 метр тереңдікке дейін анықтауға болады. Апат туралы бригадаға бас киімге орнатылған жарық шамы белгі береді. Жабдық 485 интерфейсімен орнатылған. Ол бізге барлық жер асты электр жабдықтарын бір жүйеге байланыстыруға және барлық ақпаратты кен диспетчеріне беруге мүмкіндік жасайды. Ол адамның тұрған жерінен бастап, әрбір электр аппаратының жағдайына дейін және шахталарда болып жатқан барлық ахуалды біліп отырады. Енгізілген инновациялар шахтаға түсуге рұқсат алмаған жұмысшыларды қауіпті аймаққа жібермейді, яғни жол бермейді. Бұл тура мағынасында айтылған сөз. Электронды турникеттер жүйеге қосылған. Бүгінгі күні көмір департаменті кәсіпорындарында электр жабдықтарының 75% цифрландырылды. Ал нысан 5 жылдан кейін толығымен сандық жүйеге көшеді. 50%. Біздің барлық экономикамыздың 50% өнеркәсіп құрайды. Олардың индустрия 4.0-ге көшуі және барлық индустрияны цифрландыру бұл нарықтың талабы. Кадрларды даярлауға, оларды оқытуға мемлекет қолдау көрсетеді. Бірақ компания қаржылық шығындарын өздері көтереді. Жергілікті әкімшіліктің мәліметтері бойынша цифрлық жобаларды өнеркәсіпке енгізуде бір үлкен проблема бар. Ол инновацияның қымбаттығы. Нысан жаңадан салынып жатқан болса, ол бөлек әңгіме. Ал көптеген жылдар бойы тұрақты жұмыс істеп тұрған кәсіпорындардың көп бөлігін жаңғыртуға тура келеді. Қарағанды облысының әкімдігі 2021-2022 жылдарға дейін
20 кәсіпорында толығымен цифрландыруды жоспарлап отыр. Ранее на комбинате бұған дейін комбинатта бейне бақылау бойынша жоба жүзеге асырылды. Оның көмегімен біз өндірістік технологиялық процестерді көзбен көріп, қоймалық жүк жағдайын, шикізат қабылдауды бақылай аламыз. Сатып алынған техника өндіріс аумағының жағдайын бақылауға мүмкіндік береді. Мысалы, комбинатта не болып жатқанын көре алады. 3 жыл бұрын кәсіпорын дрон сатып алды. Оның көмегімен нысан периметрінің экологиялық жағдайы туралы мәліметтерді біліп отырады. Біз бірнеше жыл бойы кәсіпорындарды цифрландыру бойынша жұмыстар жүргіздік. 2022 жылға дейін 122 кәсіпорынды цифрландыру жоспарланып отыр. Қарағанды өңірінде бұл мәселе өте қарқынды жүргізіліп жатыр. Олардың жоспарына сәйкес 10 кәсіпорында 32-ге жуық цифрлық жоба іске асырылатын болады. Қазір көптеген өнеркәсіптік кәсіпорындар индустрия 4.0 тиімділігін анық түсініп отыр. Цифрландырудың тиімділігін түсінген тағы бір қарағандылық кәсіпорын бар. Бұл цехта майонез, кетчуп, тұздықтар, май өнімдері шығарылады. Жылына мұнда 140 мың тонна өнім өндіріледі. Басым бөлігі ішкі нарықта қалады, ал 20%-ы Орталық Азия, Ресей, Қытай, Моңғолия елдеріне экспортқа шығады. Өндірісті цифрландыру сапалы өнім өндірумен байланысты. Себебі сапалы өнім алу үшін шикізатты терең өңдеу керек. Технологиялық процестерді автоматтандыру және оңтайландыру еңбек өнімділігін арттыруға мүмкіндік береді. Біз жұмысшылардың санын қысқартуды жоспарлап отырған жоқпыз. Керісінше, сол адамдардың көмегімен өнім көлемін арттырсақ деген мақсат бар. Бұл жерде қызметкерлердің біліктілігін арттыру қажет. Біз тиісті шаралар қабылдаймыз. Жаңа технологияларды енгізуге кәсіпорын қаншалықты дайын? Бұл өндірісті жаңғыртуды қалайтын кәсіпорындар үшін де үлкен проблема. Ал өндірістің түбегейлі өзгерістерге дайындығы алдағы уақыттан санның жұмысына әсер ететін маңызды фактор. Немістің Франк Кофер компаниясы шығарған соңғы өлшеу құрылғысының көмегімен кәсіпорындарға аудит жүргізілді. Олар қаншалықты дайын деген мәселе бойынша. Бұл өлшем көрсеткенде ел бойынша деңгейі 2-2,5 шамасында. Егер индустрия 4.0 туралы айтатын болсақ, біздің кәсіпорындардың көпшілігі қол еңбегін пайдалана отырып, жартылай автоматтандырылғанын көрсетеді. Цифрлық жобалар машина жасау компанияларында да белсенді енгізілуде. Салалық министрлік жабдықтарды роботтандырған кәсіпорынның тәжірибесімен бөлісті. Ауыз толтырып айтарлықтай табыстар бар. Бұл жоба өзінің тиімділігін көрсетті. Өнімділік артты. Компания жыл сайын шамамен 9-10 миллиард теңге пайда тауып отыр. Роботтандырылған жабдықтар кәсіпорынға өнім өндіруді жылына 11 мың тоннаға дейін арттыруға мүмкіндік берді. Еңбек өнімділігі 15%-тен 50%-ға дейін өсті. Ең бастысы, шығарылатын өнім түрі 102-ге дейін артты. Бүгінгі таңда Тау-кен компанияларының жабдықтары борттық компьютерлермен жабдықталған. Ол бүкіл процесті бақылауға мүмкіндік береді. Қанша рейс орындалды, қанша көлемде кен тасымалданды және оған қанша отын жұмсалды. Маңызды міндет деректерді жинау және олардың негізінде кәсіпорынға өндірістік шығындарды азайтуға және шығарылатын өнім көлемін арттыруға мүмкіндік беретін талдау жасау. Бұл барлық қазақстандық нысандарға қатысты. Қазіргі уақытта бізде шахталарда қолданылатын жүйелердің талдауына қатысты бағдарламалар әзірленуде. 5 жылдан кейін біз өндірісті толық автоматтандыратын боламыз. Қазір көмір кәсіпорындарында қара алтынның шахтадан бастап соңғы тұтынушыға дейінгі барлық бағытын қадағалауға болады. Бұл өндірістерге колл-трекинг көмектесет, дегенмен көп ұзамай жұмысшылар үшін бірнеше 100 метр тереңдікте интернет қолжетімді болады. Бұл Қарағанды өңірінде орналасқан алтын өндіру кеніштерінің бірі. Олар цифрлы кеніш жобасы аясында 15 жобаны қолға алды. Компания IT инфрақұрылымды әзірлей отырып, міндеттерді іске асыруға кірісті. Олар 2 кенішке Wi-Fi жүргізді. Соның нәтижесінде 150-500 метр тереңдікте сымсыз интернет жұмыс істейді. Жасанды интеллект, цифрлы жобаларды енгізу осының бәрі өндіріс көлемінің артуына және әлемдік нарықта бәсекелесу мүмкіндігіне алып келеді. Процесс белсенділікті қажет етеді. Мысалы, жоспар бойынша 2022 жылға дейін қазақстандық 122 кәсіпорын жаңғыртылады. Сарапшылардың айтуынша, бұл қисынсыз талап емес, ол шындық.